Өңір басшысы Жаңақал ауданына іссапармен барып, бірқатар әлеуметтік маңызды нысандарды аралап көрді. Қамыс-Самар елінде жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 6 жоба жүзеге асырылып жатыр. Айталық, аймақ басшысы аудан орталығындағы дене шынықтыру және сауықтыру кешенінің құрылысы мен осы ауылдағы балалар жасөспірімдер спорт мектебін күрделі жөндеу жұмыстарына зер салды. Сондай-ақ Жаңа жол ауылындағы мәдениет үйі мен Петимар ауылындағы орта мектептің құрылысын бақылады. Қырқоба және Қызылоба ауылдарында болып, сумен қамтудың жай-күйін қадағалады. Айта кетейік, бұл жерлерде су құбырын қайта құру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Іссапар қорытындысы бойынша аймақ басшысы Ғали Есқалиев аталған аудан мен ауыл әкімдеріне нақты тапсырмалар жүктеді. Қазақ күй өнерінің ордасы атанған Жаңақала өңірінің еңбекқор халқы биылғы жоспарланған жобаларды жүзеге асыруға кірісті. Атап айтар болсақ, тышқан жылында 6 нысан халық игілігіне берілмек. Бұл әлеуметтік және спорттық нысандардың барлығы да аудан әкімінің есептік кездесулерінде тұрғындар тарапынан көтерілген мәселелер. Биыл жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 1 миллиард 895 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Мемлекеттік қаражатты тиімді игеру облыс әкімінің басты талабы. Осыған байланысты облыс басшысының тікелей тапсырмасы беріп отырған барлық жұмысшылардың 50%-дан кем емес еңбекақылары да сақталған осы мәселені нақты тапсырып жатыр. Бүгін мердігерлер ауданға келіп, 6 объектінде енді іске кірісетін уақыты келді. Қызылоба ауылындағы су құбыры осы 6 нысанның бірі. 500 миллионға жуық қаржы қарастырылған ауыз су құбырын жөндеу жұмыстарына жергілікті тұрғындарды қосқанда 69 адам уақытша еңбекке араласса, нысан іске қосылған соң 7 адам тұрақты жұмыспен қамтылмақ. Ауылдағы 266 ауланың барлығына су құбырын тарту жоспарланған. Көшім өзенінен 18 шақырымды құбыр арқылы жеткізілген су тазалау стансасында залалсыздандырылады. Күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілетін нысанды көріп танысқан облыс басшысы мердігерлік компания өкілдеріне нақты тапсырмалар жүктеді. Ауыл тұрғындары тарапынан қоғамдық бақылау жүргізіліп, талапқа сай қадағаланатын болып келісілді. Жоба аясында бірінші көтерілімдегі насостық станция, екінші көтерілімдегі насостық станция, сонымен қатар су мұнарасы, резервуар, тағы да басқа абаттандыру жұмыстары толықтай атқарылатын болады. Жоба аясында осы жұмыспен қамту арқылы 69 адам жұмысқа тарту көзделуде. Жоспарға сай Петимар ауылындағы жалпы орта білім беретін мектеп ғимаратын күрделі жөндеу жұмыстары басталған. 1977 жылы пайдалануға берілген білім ошағы 2007 жылы жай жөндеуден өткізіліп, шатыры мен есік терезелері ауыстырылған. Биыл мектепті жөндеу жұмыстарына мемлекет қазынасынан 404 миллион теңге қаражат қарастырылып, құрылысшылар іске кірісіп жатыр. Өңір басшысы мердігерлер мен аудан әкіміне тиісті міндеттер жүктеді. Әсіресе құрылыс сапасын назардан тыс қалмауын қадап айтты. Жұмыспен қамту Судың жол картасы бағдарламасына сәйкес уақытша жұмыспен 108 адам, соның ішінде 52-сі жергілікті тұрғын жұмыспен қамту орталығы арқылы қабылданатын болады. Қазір мектепте жалпы 204 оқушымыз бар. 13 классымыз бар. Мектеп алды даярлықтарымызды қосқанда. Жаңа қаладағы егістердің бірі қараоба ауыл тұрғындарын техникалық сумен қамтитын тозығы жеткен нысанды жөндеу жұмыстары. Бұл ауылға да су көшім өзен арқылы тартылады. Бұл жоба жүзеге асқан жағдайда жергілікті тұрғындар бау-бақша егіп, мал суаруға қол жеткізеді деген сөз. Елді мекенге көрік беріп, табиғаттың гүлденуіне, жасыл желектің жайқалып өсуіне де ықпалы болары анық. Істемей қалған бұл тек қана салынғанда ғана мәжбүр болды. 7 жыл істеді, бұл 2005 жылда 7 жыл істеді, 7 жылдан кейін тоқтады. Қазір істеп тұр, мыналардың бірін істемейді, өзеннен тек қана тазартусыз жұмыс істейді. Мынау сонда не болып қалды? Мынау технический келетін ауыл. Өзіміз пайдаланамыз. Солай, әдейі солай. Жаңақала ауылындағы спорт мектебі де әбден тозығы жеткен ғимараттардың бірі. 1977 жылы нан зауыт ретінде салынған нысан 2002 жылы күрес түрлеріне арналып жабдықталыпты. Осы жылдар аралығында жібі түзу жөндеу көрмеген спорт мектебі ендігі жерде жаңаша күйге енбек. 20 жылға жуық жас палуандар жаттығып келген күрес мектебінде 10-ға тарта спорт түрлерінен 18 баппер жаттықтырады. Шағын ғимаратта 428 бала мен жас өспірімдер күрестің қырсырын меңгеріп келді. Араларынан әлем чемпиондары мен Азия біріншіліктерінің жеңімпаздары шыққанын мақтан тұтады. Жаңа ауданы бойынша осы балалар жас өспірімдер арасында күрес түрінен жақсы мән берілген. Оның ішінде қазақ күресінен, дзюдодан көптеген жетістіктеріміз бар. Енді соның бірі қазір енді былтыр әлем чемпионы болып келген Бақыт Ерасыл.
сол жігіт татап өтегіп, және де қазір облыстық деңгейде де, республикалық деңгейде де осы қазақ күресінен жақсы нәтиже көрсетіп жүрген осы жаңа қала ауданының балуандары, жас өспірімдеріміз біздің. Жаңа қала ауданының орталығында салынып жатқан дене шынықтыру және сауықтыру кешені ауыл көркіне сән беріп тұр. Өткен жылы іргетасы қаланған ғимарат КПО ББ компаниясы қаржысына тұрғызылуда. Кейбір ішкі жұмыстары ғана қалған кешен құрылысы алдағы мамыр айының 20-сында тапсыруға берілмек. 160 көрерменге арналған орталықта спорттың бірнеше түрлерінен сайыстар өткізуге болатын көрінеді. Облыс әкімі іссапары кезінде кешеннің сапасы мен сыртқы абаттандыру жұмыстарына ден қойды. Құрылыс басталғаннан бері 34 құрылысшы болды. Қазіргі таңда 24 жергілікті тұрғындардан алынған 7 құрылысшы алдық. Жоба бойынша салынып жатыр. Уақытында график бойынша осы біту керек. Жаңа жол ауыл тұрғындары үшін мәдениет ошағының жоқтығы үлкен мәселе болып келген. Ауыл тұрғындарының өтінішіне орай, енді заман талабына сай мәдениет үйі бой көтермек. Құрылыс жұмыстарына тас түйін жергілікті мердігер компания өкілдері жыл аяғына дейін салып тапсыруды межелеп отыр. Жалпы ауданы 504 шаршы метрді құрайтын бір қабатты мәдениет ордасының жобасымен танысқан облыс әкімі құрылыс жұмыстарының уақытылы және сапалы аяқталуын міндеттеді. Мәдениет үйді пайдаланатын кісілер бар ғой қазір. Бар, бар. Мұғалімдері бар. Жаңа жұмыс орны ашылады мында. Иә, солар қарап жүрсін. Құрылыстың сапасын. Осын кейбір жаңа айтып отырмын, кейбір заттар керек, кейбір заттар керек емес, ауыстыруға болады. Ең бастысы кісілерге ыңғайлы болу керек ішінде. Былай қаражат үлкен ғой ол үшін. Ана аумағы керек пе, мынандай жарты гектар керек емес пе, тоже қараңыздар. Көп нәрсені қолмен өздеріңіз жасай аласыз да, тұрғындар. Абаттандыру жұмыстарын, көгалдандыру жұмыстарын жасау болады ғой. Асыл үнемделген қаражатты, ана музыкалдық аспаптар бар. Бұрынғы мәдениет ошағы әбден тозығы жетіп, ауыл жастарының демалатын орны жоқтығы көптен мазалап жүрген болатын дейді ауыл ақсақалы. Енді міне әкім уәдесіне тұрып, халықтың өтінішін іс жүзінде жүзеге асырып отырғаны үшін алғысын білдірді. Облыстың әкіміне өтініш етіп сұрағанбыз. Өткен жылғы жаңа есеп беру жиналыста. Оқыса қараймыз деген, уәдесіне тұрып, бүгінгі күн осындай клуб құрылысы басталмақ. Соған көп-көп рахмет айтамыз. Жаңа Қазан ауылындағы Жүнісов атындағы орта мектепті де күрделі жөндеуден өткізудің жоспарға енгізілгені жергілікті ағайынды қуанышқа кенелтті. Көптеген дарынды тұлғалар шыққан білім шаңырағының жаңа кейіпте есігін айқара ашар күн алыс емес. Жөндеу жұмыстарына кіріскен құрылысшылар білім ордасын тамыз айына дейін жаңғыртуды жоспарлап отыр. Құрылыс жұмыстарына қамтылатын 23 адамның 26-сы ауыл тұрғындары. Жоспарға енгізілген 6 нысан да осы жылдың аяғына дейін тапсырылады деп күтілуде. Ал өткен жылы құрылысы басталған аудан орталығында дене шынықтыру және сауықтыру кешені мамырдың 20-сында пайдалануға тапсырылмақ. Лұқпан Ереу, Тарас Қажымов, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.